Осындай үлкен шаңырақтың астында барлығымызды жиып, үлкен бір таудың бөктерінде барлығымыз аламан той жасап жатқан себебімізде бұл бірден бір аналарымыздың да қосқан үлесінің арқасы деп білеміз. Қазір күннің суығына қарамай дәл осындай ызғарда әрбір келген үш адам, алты адам, одан да көп адамдардың барлығына жеңгелеріміз, аналарымыз тікесінен тік тұрып ақ дастарқан жайып жатыр. Бұл барлық киіз үйлерде болып жатырған жағдайлар. Осы аналарымызды кешегі өткен мерекелерімен құттықтап, қазір дәл осы аналардың, жеңгелердің, болашақ аналардың құрметіне жақсы ән сұнсақ, одан кейін сіздер үшін тағы да бір шай қайнататынына мен сенемін. Олай болса қол соғып қошеметтеңіздер. Қазір мен ортаға Құрал Қожа ағамды шақырайын. Ана туралы ән қошеметпен қарсы аламыз. Рахмет.